Қарашаның қара суығына аз уақыт қалды. Ауа температурасы күн санап төмендеп барады. Ал өңірімізде көмірге тәуелді отбасылар бар. Көмір көпке жете ме? Жор болған құдық қала тұрғыны 3 жылдан бері жергілікті билік өкілдерінен көшедегі кәріз құдығы мәселесін шешіп беруді сұрап жүр. Ескі үйлер жылу қабылдауға дайын болмай шықты, тұрғындар дабылға бастады. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Ақтөбе облысы бойынша аудан тұрғындарының 95% газбен қамтылған қақыған қыста азынаған аязбен алысып көмір тасудың, от жағудың тауқыметін көріп отырған отбасылар жетерлік. Әзір көмір сататын орындарда ажиотаж жоқ, қысқы отынды аудан тұрғындарымен қатар ақтөбеліктер де алып жатыр. Әріптесім Қарлығаш Өмітованың репортажы. Қыстың ауылы да алыс емес. Қақаған суықта үйіңіздің жылы болғаны кез келген отбасы үшін қуаныш. Ақтөбеде азынаған аязбен алысып, көмір тасып, от жағудың тауқыметін көріп отырған отбасылар аз емес. Облыс тұрғындары Алтай қыс жағатын отынның түгендеуіне кірісті. Алаңдаушылықта бар, көмір тапшылығы болмайды ма, отын уақытылы жеткізіледі ме деген сұрақ мазалайды. Жауапты мекемелер көмір тапшылығы болмайды деп сендіруде. Қаламызда екі көмір сату нүктесі бар, бірі 41-ші разъезд маңында орналасқан. Мұнда аптасына 10 вагонға жуық көмір Қарағанды облысы Шұбаркөл көмір кенішінен өткізілуде. Әр вагонда 69 тонна көмір бар. Әзір отынның бұл түрін аламын деушілер қарасы көбеймеген, дүрбелең маусымы қарашада басталуы тиіс деп дайындалып отыр нүкте иесі. Тұтынушылардың дені ауыл аймақ тұрғыны, өйткені өңірде газсыз отырған ауылдар жетерлік. Ақтөбеде де көмір жағып отырған отбасылар көп, дейді серіктестік өкілі. Қазақстанда таш және қоңыр көмірдің мол қорлары бар. Республикада 200-ге жуық көмір кен орны бар деп есептеледі. Қазақстан көмірінің жалпы геологиялық қоры 164,4 миллиард тонна шамасында бағаланады. Оның ішінде тас көмір 17,6 миллиард тонна, қоңыр көмір 92,8 миллиард. Көгілдір газ әр үйге жетіп жатқан заманда әлі де көмірмен отырғандар жеткілікті. Оған себеп те сол, қаражаттың жетіспегендігінен газ құбырын өткізу қымбатқа соғады, сондықтан көпшілік тұрғын көмір жағудан басқа амал жоқ, дейді. А не знаю. Конечно бар. Ауылда. Ақалада. Ақалада не знаю. Есть губин. Асау барақ жақтарда мен квартирде тұрдым. Вот, сояқта бар. Және мұқты не тұратын кісілерде бар. Газ ыңғайлы деп ойлайсыз ба, көмірден гөрі? Конечно, газ ыңғайлы. Біздерге тем более, оларда тоже кішкентай балдарлар бар, нелер бар. Салқындап кетеді ғой деген квартирлер вообще. Страшен. Қазір балдар бәрі ауырып жатыр. Бар көп, көп. Мына жер үйлерде көп. Мына нелерде, енді этажде де всегда болады ғой, а жер үйлерде мықты көп. Әлемдегі қоры мол саналатын пайдалы қазбалардың бірі көмір. Қазақстанда да молынан кездеседі. Ресми мәліметтерге сүйенсек, еліміздегі көмір қоры 25,605 миллиард тонна. Елімізде бұл көрсеткіште ондықты аяқтап тұр. Республикадағы ең ірі көмірлі алаптар орталық Қазақстанда орналасқан. Ірі кен орындары Шұбаркөл көмір кешені болып табылады. Мұнда көмір қоры 2,2 миллиард тоннаны құрайды. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде кәріз құдығының кесірінен бүтіндей бір көше тұрғындары қыста сусыз отыруға мәжбүр. Мәселесін айтып, қақпаған есігі қалмапты. Коммуналдық қызмет пен жергілікті билік өкілдерінің әрекетсіздігінен шаршаған тұрғын прокуратураға да шағымданған. Назыма Есболсынованың репортажында толығырақ. Ей даем, она передает дальше нашему куратору. Кәріз құдығының жыры біттер емес. Жанша Досмұхамедұлы көшесінің байырғы тұрғыны Рима Чиркованың шырылдап жүргеніне 3 жылдың жүзі болыпты. Әкімшілікке жылда барамын, дейді зейнеткер. Мұндағылар мәселеңізді шешеміз деп шығарып салудан басқа амал таппай отыр. Жауын жауса зардабын шегеміз деп үрейленіп отыр. Өйткені жаңбыр мен еріген қардың суы терең емес, құдыққа құйылып айналаны телегей
теңізге айналдырады екен. Я писала в Акимант, просила, у нас замерз. Мен әкімдікке жаздым, бізде су қатып қалғанын айттым. 2022 жылдың жаңа жыл уақыттарында. Мен құдықтың қақпағын ашуға біздің құқығымыз жоқ дегенмен ашып беруін өтіндім. Бірақ олар оны ашуға қолайлы жағдайлар көктемде немесе жазда болады. Содан кейін біз оны ашамыз дедім. Мердігер компания жолды жөндеуге жеңіп алған кезде ақыры жолдар ашылды. Олар жарамсыз люктерді қойды. Мұны тек өз көзіңізбен көруіңіз керек шығар. Барлық су осы жерге ағып жатыр. Қазіргі уақытта құдық суға толы. 70 жастағы Рима Чиркова екінші топтағы мүгедек. Әйтсе де белсенді тұрғын істі соңына дейін апарамын деп құлшынып отыр. Әйтпеген жағдайда қыста тұрғындар қайтадан ыстық сусыз қалуы мүмкін. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары мәселемен жақсы таныс. Бір жетінің ішінде барлық жұмысты бітіріп беруге уәде етіп отыр. Гарнизонная көшесі автомобиль жолының күрделі жөндеуі бойынша 2020 жылы КТП мердігер мекемесімен келісімшарт жасалды. 2021 жылы жұмыстардың толықтай аяқталмауына байланысты сотқа талап арыз беріліп, мемлекет кірісіне тұрақсыздық айыбы өндірілген. Қазірде жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында осы Гарнизонная көшесіне құдықтарды қалпына келтіру жұмыстары басталды. Аталған жұмыстар бір апталық мерзімде жүргізіледі деп жоспарлап отырмыз. Қала әкіміне де, қала әкімі аппаратының басшысына да Ақтөбе Су Энерджи Груп мекемесі мен түкіш бөліміне талай барған әйелдің соңғы үміті прокурорларда. Тек жақында ғана құдықты 2-3 сантиметрге көтерген, жан жағына цемент құйған дегенмен көлік қозғалысының кесірінен цемент үгіліп қалыпты. Назма Есболсынова, Влад Рогушов, Тәулік. Қаламызда 90-шы жылдары салынған үйлердің 30-40 жыл асфальт көрмеген аулалары жөнделуде. Сондай-ақ 25 аула аумағы, яғни 39 көпқабатты үйдің ауласы абаттандырылып жатыр деп хабарлайды қала әкімдігі. Мәселен, Есет Батыр мен Шамшы Қалдаяқов көшелеріндегі көпқабатты үйлердің аула аумақтарын абаттандыру жұмыстары аяқталуға жақын. Шаһар басшысы тұрғындармен бірге халық қатысатын бюджет жобасы аясында аулаларды аралады. Ауланың жабдықтарын орнатып, жарық шамдарын қойып, суағарларын салу, тротуар төсеу, асфальт төсеу бәрі де сапалы жасалу керек. Тұрғындардың барлық өтініш тілектері ескерілу керек. Жұмысты КСК төрағаларымен ақылдасып атқарыңыздар. Есет Батыр көшесіндегі нөмірі 3-ші, 5-ші және 7-ші үйлердің ауласында құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Асфальт төсеп, ойын алаңдарын жаңарту сынды шаралар қолға алынған. Жұмыс барысын шаһар басшысы, қоғамдық кеңес мүшелері мен тұрғындар да бақылауда. Мердігер еңбек серіктестігі мекеме өкілінің айтуынша, енді асфальт төсеп, жарық шамдар орнату жұмыстары қалған. Көп ұзамай аулалар дайын болады деп уәде берді. Жылу құбырлары енді жөнделіп жатыр. Тұрғын үй қалашығындағы пәтер иелері биылғы маусымда жылусыз қаламыз деп қорқып отыр. Ала жаздай жөнделмеген құбырларды тексеру жұмыстары енді басталды. Рошан Сесенбаева тарқатады. Тұрғын үй қалашығындағы әскери қалашық деп аталып кеткен көшедегі 135-ші үйдің тұрғындары қара күзде қалтырап отырмыз деп шағымдануда. Қазан айының бірінші күні жылу маусымы бастала салысымен бұл үйдің құбыры жарылыпты. Ескі ғимарат тұрғындары тіпті жылу неге сөндірілгенін де біле алмаған. У нас вот, например, вот этот дом 130. Біз тіпті түсінбей қалдық. Бірінші қазанда жылу берілді де, ертесі сөніп қалды. Содан бері қызмет ұсынушы компанияға күнде шағымданамыз. Олар біздің арызымызға құлақ аспады. Екі аптаға жуық уақыттан кейін Ақтөбе Су Энерджи компаниясының жұмысшылары бүгін түстен кейін ғана төбе көрсетіпті. Қазір олар есіктің алдын қопарып тастап жарылған құбырды іздеп жатыр. Чтобы мы Юлиана виноваты. И меняем всю эту трубу, чтобы потом на нас никто не орал, что мы виноваты. Вот надо скинуть в группу, где тетя Таня есть. 60 жылдан астам уақыт бұрын салынған ескі ғимараттың жылу құбырлары әбден тозған. Бұл үйдің тұрғын үй кооперативі бірнеше жыл бұрын жұмысын тоқтатыпты. Қараусыз ескі үй тұрғындары ғимарат жылдан жылға ескіріп бара жатқанын айтады. Рошан Сесенбаева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Күздің сыйы мол, қазанның бел ортасына келсек те қауын қарбызға сұраныс бар. Бағасы жаздағыдан арзан, сатушылардың айтуынша қазір асқабақ пісіп тұр. Ақтөбеліктер көкөніс пен жеміс-жидек алу үшін 41-ші бекетте орналасқан көтерме сауда базарына баруда. Қала бойынша қолжетімді өнім осында, дейді қала тұрғындары. Сюжетке назар аударайық.
41-ші разезде орналасқан базарда жұмыс күн шықпай басталады. Төменгі бағамен жеміс-жидекті көкөністі тиеген жүк көліктері бірінен соң бірі келіп кетіп жатады. Жарық түсе базарға қала тұрғындар ағылады, әсіресе демалыс күндері сауда қыза түседі. Сатушылар биыл егін жақсы шықты, әрі маусымына қарай азық-түлікті сатып келе жатырмыз. Тұтынушылар да бар дейді. Сезон енді басталды, тиквант сезон. Асқа бақты. Енді басталды. Тағы не сатасыз? Асқа басқа. Қауын сатам, қарбыз сатам. Қаншадан қайтан тоже? Қауын 200-ден, қарбыз 70-тенгеден. Тоже южный, да? Жоқ, местный. Местный, да? Местный қарбыз. Биыл местный урожай мне, қарбыз, қауын қандай болды? Местный жақсы болған жоқ. Ауыр айына байланысты нашар болды. Оралский помидор, Астрахандан келіп отыр. Помидор 330-ден сатып отырық. 350-330-ден. Адамдар болады, жақсы, халық үйленді алып отыр. Қазір базардан жемістің көкөністің бірнеше түрі бар. Маусымына қарай сап-сары тәтті асқабақта сатылып жатыр. Келісі 200 теңге. Тәтті бұрыш 250 теңге, қызанақ 350 теңге, картоп бағасы 120, 140, 160 теңгеден саудаланып жатыр. Ал сәбіздің келісі 150 теңгеден, қырыққабат 150, қауын 200, қарбыздың келісін 70 теңгеден осы жерден сатып ала аласыз. Қырлас Шаумитова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қазақстанда борышкерлерге демалыс күндері қоңырау шалған коллекторлар жауапқа тартылады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мадина Абылқасымова коллекторлық агенттіктердің қызметі заңмен реттелетінін айтты. Коллекторлық агенттіктерге демалыс күндері қоңырау шалу құқығы берілмейді, бұл тыйым салынған. Екіншіден жұмыс күндері оларға борышкерге тек күніне 3 рет қоңырау шалуға рұқсат етіледі. Одан кейін аудио және видеофиксация жүргізу қажет. Егер сізге демалыс күндері қоңырау шалса және сізді мазаласа, Кул орталыққа хабарласып, шағым түсіргеніңіз жөн тексеру жүргізіледі. Одан кейін біз бұл коллекторлық агенттікке қатысты нақты шаралар қабылдаймыз, деді Абылқасымова. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Ұлытау облысында жеке жүк пойыздары соқтығысып, 4 адам ауруханаға жатқызылды. Сарсу өткелінің маңындағы жеке жолда жеке тепловоз бен жеке локомотив соқтығысты, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Салдарынан 5 бос вагон мен тепловоз аударылып қалды. Жеке локомотив бригадалары орташа дәрежеде жарақат алған. Оқиға басқа пойыздардың қозғалысына немесе магистральдық желінің жұмысына әсер еткен жоқ, деп хабарлайды Қазақстан темір жолы баспасөз қызметі. Жөндеу қалпына келтіру жұмыстарын Қазақмыс ұйымдастырып 16 қазанға жоспарлаған. Сүт безі обырынан жыл сайын 1000-нан астам әйел көз жұмады. Сүт безі обыры ерте кезеңде анықталған жағдайда әйелдердің 95% толық емделеді, деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Денсаулық сақтау министрлігі әйелдерді сүт безі обырына уақытылы скринингтен өтуге шақырды. Дүниежүзілік денсаулық ұйымы деректері бойынша бұл обыр қатерлі ісік диагноздарының 21% құрайды. Әлемдік статистикаға сәйкес, онымен жер шарындағы әрбір 8-ші әйел ауырады. Елімізде былтыр сүт безі обырына 5,500-нан астам әйел адам шалдыққан анықталды. Бір жылдың ішінде бұл аурудан 1,000-нан астам әйел көз жұмады, деп жазылған министрліктің хабарламасында. Бұл аурудың профилактикасы және ерте диагностикалау мақсатында 40 пен 70 жас аралығындағы әрбір әйел 2 жылда бір рет сүт безі обырына мамологиялық скринингтен өтуі керек. Ақмола облысындағы балабақшалардың бірінде бүрге қаптады. Щучинск қаласындағы мемлекеттік балабақшада бүрге қаптады, деп хабарлайды Тенгринюс.кз. Ата-аналар қансорғыш жәндік балаларды шағып инфекция таралып жатыр, деп дабыл қақты. Олар бөбекжай қызметкерлері дезинфекция жұмыстарын жүргізуге асықпайды, деп ашулы. Ата-аналардың сөзінше бірге 2-3 жастағы балаларға арналған топтың ішінен анықталған. Тұрғындар жәндіктердің бөлме ішінде жүрген видеосын түсіріп желіге таратуға мәжбүрміз, дейді. 200-дей ұл-қыз тәрбиелейтін балабақшада тексеріс жұмыстары басталды. Енді қазақстандықтар мемлекеттік қызметкерлердің жалақысының мөлшеріне ықпал ете алады. 2025 жылдан бастап қазақстандықтар мемлекеттік қызметкерлердің жұмысын онлайн бағалап, олардың жалақысына тікелей әсер ете алады. Бұл туралы ел.кз хабарлайды. 2029 жылға қарай еліміздегі барлық мемлекеттік органдардың жұмысы толығымен цифрландырып, рейтингі төмен шенеуніктердің жалақысы қысқартылатын болады.
тиімділікті талдау және бағалау ғылыми зерттеу орталығының ғылыми жоба жетекшісі Бауыржан Боқаевтың айтуынша, қазіргі уақытта Қазақстанда мемлекеттік аппарат жұмысын толық цифрландыру бойынша зерттеулер жүргізуде. Бұл азаматтар мен мемлекеттік қызметкерлер арасындағы байланысты нығайту үшін қажет. Бүгін елімізде нан күні атап өтіледі. Бұл күн нанның құндылығы туралы тағы бір айтып, диқандардың ұн тартушылар мен наубайханалардың еңбегін елеу үшін мерекелік күндер тізіміне арнайы енгізілді. Ас атасы нан деген қазақ нанның қадірін түсінген халық. Хош иісті, жұмсақ, әрі қытырлақ өнім көп адамның қажырлы еңбегінің жемісі. Биыл отандық диқаншылар 25 миллион тоннадан астам астық бастырды. Дастарханымызда әрдайым ыстық нан болатындай күн сайын еңбек ететін жандарға алғыс айтамыз. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Ақтөбелік мұғалімдер техникалық және туристік тұрақты ұйымдастыру бойынша сынға түсті. Педагогтарды спортқа баулу мақсатында ұйымдастырылып отырған шараның бүгін екінші күні. Бүгін қаладағы тұрмыстық зорлық зомбылық құрбандарына арналған орталықта мини-спорт залы ашылды. Мұнда балалар джиу-джитсу, самбо, қазақша күрес сынды спорт түрлерінен жаттыға алады. Қызда үйіңізде жылу болу үшін құбырларыңызда жазда дайындаңыздар. Магистральдік және квартал ішілік жылу жүйелерін жөндеу және қайта жарақтандыру жұмыстары толығымен жүріп жатыр. Бірақ жылуды үйіңізге кіргізу үшін ол қосылуға дайын болуы қажет. Тұрғын үй қатынастары жөндегі заңға сәйкес жалпы инженерлік желілер мен құрал жабдықтар тұрғындардың ортақ үлестік меншіктерінде болып табылады. Олардың қазіргі жағдайлары тек сіздерге ғана байланысты. Ал сіздің үйіңіз қысқа аяздарға дайын ба? Асығыңыздар, қызда жыл жүрді өткізейік. Таңғы асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асқана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көлікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уалихан көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Таңды бізбен бірге қарсы алыңыз. Қыркүйек айынан бастап бізде жаңалық көп. Жаңа таң дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері. Новое утро сейсенбі мен бейсенбіде. Біз сіздерді таңғы сағат 7:30-да Рика телеарнасында күтеміз. Әрбір аялап атқан жаңа таң біздің дәл сол күнгі бақытты өміріміздің бастауы болсын. Тұрмыстық зорлық зомбылық құрбандарына қолдау бар мәселе әркез қоғамның назарында дейді белсенділер. Бүгін қаладағы тұрмыстық зорлық зомбылық құрбандарына арналған орталықта мини-спорт зал ашылды. Мұнда балалар джиу-джитсу, самбо, қазақша күрес сынды спорт түрлерінен жаттыға алады. Сонымен қатар орталықта коворкинг бөлмесі жұмыс істейді. Назма Есболсынованың сюжетінде толығырақ. Ақтөбеде тұрмыстық жанжал азаяр емес. Отбасындағы зомбылықтан қашқандар үшін мына орталық пана. Қиын жағдайға тап болғандарға демеу бола алатындай халде тегін тамақ, киім-кешекте беріледі. Мұғалімдер мен психологтар балалармен жұмыс істейді. Орталық 50 адамға шақталған. Қазір мұнда күйеуінен тепкі көрген 19 нәзік жанды перзенттерімен тұрып жатыр. Тұрғындардың 15-і кәмелет жасқа толмаған балалар. Олар мектеп бағдарламасы бойынша білім алады. Енді балғандардың бос уақытын тиімді өткізу үшін мұнда мини-спорт зал ашылды. Кітап оқып танымдық кештер өткізуге коворкинг бөлмесі де бар. Қазіргі таңда дейтін бәріміз естідік. Біздің президентіміздің жолдауын, онда дейтін
әр салада бізде насихат, біздің бұқаралық спортты дамыту. Енді біздің орталығымызда енді спорттық насында болған жоқ. Енді біздің ұжыммен біздейтін ақылдасып, өзіміз ұжыммен шештік. Біздің орталыққа спорттық бір жаттығатын өзіміздің бір мини-спорт дене шықтыру залы керек деп. Соның арқасында біз қазір дейтін осы әлеуметтік саланың енді жұмысшылардың күні келе тұрған алдыда 28 октябрьде соған орай біз дейтін ұжым болып осы құттай ғана өзіміздің дене шықтыру залын ашу салтанатын осы бүгін жиналғанбыз. Мекеме ата-аналар мен балаларға ең бірінші психологиялық тұрғыда жәрдем етеді. Қиын жағдайға душар болған аналарды жұмыспен қамтуға көмектесіп, балаларды мектеппен балабақшаға орналастырады. Орталықтағы балалар қай жағынан да ешкімнен кем болмауы тиіс. Педагогтар білім берсе, психологтар жан жарақатын емдеуге барын салады. Орталықта тұрып жатқан бөбектердің арнайы графигі бар. Мәселе мектептен келген соң спортпен шұғылданып, шығармашылықпен де айналысуы тиіс. Бұл балалардың ойының бөлінуіне зор ықпал етеді. Қазір орталықта 38 маман жұмыс істейді. Ақтөбе қаласында біздерде екі орталық бар. Бірі НПО арқылы көрсетілетін қызметтер, ол Малика 25 орындық белгіленген және осы мемлекеттік мекеме, бұл жерде 50 орындық. Енді өздеріңізге белгілі, президенттің тапсырмасына сәйкес осылай тұрмыстық зорлық-зомбылыққа тап болған отбасыларды осындай орталықтарға жинақтап, барлық әлеуметтік қызметтерді көрсету, барынша психологиялық көмектерді көрсету, оларда осындай қиын өмірлік жағдайдан алып шығу тапсырмалары болған, сол тапсырмаларды орындау барысында осындай орталықтар ашылып, барлық қызмет түрлерін көрсетіп отырмыз. Қазіргі таңда орталықтың ең кіші тұрғыны 7 айлық нәресте, ал ең үлкені 14 жастағы жасөспірім. Бұл балғындар отбасындағы жанжалдың куәсі болуға мәжбүр болды. Ал олардың жан жарысын жазып, қоғамға бейімдеу мемлекет басты мақсаты дейді мамандар. Енді мекеме мамандары әйел адамдарға арналған спорт залы ашуды жоспарлап отыр. Нәзік жандылар өзін-өзі қорғай алуы тиіс. Назма Есболсынова, Влад Рогушов, Тәулік. Бүгін қала мұғалімдері арасында туризм техникасы бойынша облыстық туриада өтті. Аталмыш шара екі күндік қаламыздың 155 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Шара аясында педагогтар дала жағдайында туристік кедергілер жолағы, туристік тұрақты ұйымдастыру сынды бірнеше кедергіден өтуі тиіс. Сайысқа білім беру мекемелерінен келген 70 мұғалім өзара топ құрып, бақ сынасты. Назма Есболсынова әңгімелейді. Бүгін жарыстың екінші күні педагогтар кешелі бері туристік кедергілер жолағы, дәрігерге дейінгі алғашқы көмек сынды сынақтардан өтіп жатыр. Енді бүгін шешуші кезең, яғни олар техникалық және туристік тұрақты ұйымдастыру бойынша саналып жеңімпазды анықтайды. Педагогтар бұл жарысқа ерекше дайындалған, тіпті үздік үштікке кірген командалар да бар. Бұл жарысқа біз алғаш рет қатысудамыз. Жалпы жарысқа дайындық жақсы. Кеше бірінші этаптан өткен болатынбыз. Жақсы көңілге деп әрі керемет өтуде. Топтық жарыс па, жеке жарыс па? Топтық жарыс. Бұл жерде командалық есеп көрсетіледі ғой, шол шешеді. Бұндай жарыстар алғаш рет өтіп тұрған жоқ. Ұйымдастырушылар оқушыларға да арнап спорттық туризм техникасы бойынша сайыстар ұйымдастырып тұрады. Аталмыш шараның мақсаты мұғалімдерді спортқа болып туризм саласына қызығушылық туғызу, салауатты өмір салтын насихаттау. Сегодня у нас уже второй день соревнований. Бүгін міне жарыстың екінші күні. Кеше біз туристік кедергілер жолағы және дәрігерге дейін алғашқы көмек сынақтарынан педагогтарды байқадық. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгін техника, уақытқа шатыр құру сынды және тағы басқа сынақтарды ұйымдастырдық. Жарыс соңында барлық кезеңдерде жиналған балдарды есептейміз. Ең көп ұпай жинаған топ бірінші орын алады. Бүгін екі күндік жарыстың шешуші кезеңі. Дала жағдайында жарысқан педагогтар арасынан мықтылар іріктеліп алынды. Жеңімпаздар өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамының филиалы атынан дипломдармен және кубоктармен марапатталды. Назма Есболсынова, Влад Рогушов, Тәулік. Ер азамат болу, өз отбасына, өз еліне қорған болу. Мұны сіз үшін ешкім жасамайды. Қарулы күштер қатарына шақыру, бұл өзін ер азаматпын деп санау құқығын және жеріне деген сүйіспеншілігін дәлелдеу мүмкіндігі. Әскери қызмет, бұл сіздің міндетіңіз және төзімді әрі күшті болуға, жаңа дағдылар мен мамандықты алуға,
өзіңіз болмаған жерге баруға, өзара көмектің құндылығын сезінуге, командада жұмыс істеуді үйренуге, кез келген кедергілерді жеңуге, не істей алатыныңызды түсінуде, және неліктен сізді күту керектігін түсінуде сіздің мүмкіндігіңіз. Әскерде сіз төзімділік сынағынан өткен, сенімді, бәсекеге қабілетті ер азамат боласыз. Болашақта сенімді болғыңыз келе ме? Бір жылды отан қорғауға арнаңыз. Шақырту қағазын алдыңыз ба? Қоңырауға жауап беріңіз. Женіске жетуді үйреніңіз. Таңға асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асқана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көлікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уалихан көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Сіз жайғана жарнама бергіңіз келеме? Күрделі прайссыз, артық сандармен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйымен, Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300.